Петропавлда болашақта зәулім мәдени орталық ел игілігіне тапсырылатын болады. Қаланың қақ ортасында бой түзей бастаған алып ғимараттың құрылысы 10 жылдан бері тұралап тұрған еді. Енді күні кешеге дейін жеке кәсіпкердің игілігінде болған нысан, енді мемлекет меншігіне қайтарылып, сақалды құрылыс қайта жанданбақ. Ал қалалық әкімдіктегілер болса, оны қайта басқа кәсіпкерге сатқан. Енді болашақта бұл жер достықтың бекем ордасына айналмақ. Жаңа нысанда мейрамхана, неке қиюға арналған салтанат залы және бірнеше мәжіліс залдары болады деп жоспарланып отыр. Сегодня для экономии бюджетных средств. Бюджетті үнемдеуге байланысы бүгінгі күні аталған нысан электронды саудаға шығарылып, жалпы сомасы 361 миллион теңгеге сатылды. Бүгінде қалалық қазынаға оның 51 миллионы түсті. Қалғаны 26 желтоқсанға дейін түседі. Айта кету керек, ал бұл қаражат болашақта шаһардың әлеуметтік мәселелерін шешуге жұмсалатын болады.